Аса қамқор, ерекше мейірімді рахымды Алланың атымен бастаймын. Біздерді жаратып тіршілікке енгізген, жүргізіп тұрғызған, ішкізіп жегізген, мол нығметке бөлеген Алла тағалаға мақтау мен мадақтар болсын. Сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға сәлем мен салауаттар болсын. Құдайға шүкір, жаздың жайдары, жайылған жарқын, мамыражай ұзақты күндеріне де жеттік. Оқушылар бір жылды артқа тастап, жылдан жылға қанаттары қатайған балапандардай қуанысып үйлеріне тарасты. Енді 3 айлық жазғы демалыс, еркіндік басталды. Балалардың таңнан қара кешке дейін үй көрмей ойын ойнап, доп қуып, қала берді соткіден ажырамай, алтын уақытты бос өткізіп, жүдеп жадайтын кездің дәл өзі. Ата-ана болса, өз іс, өз шаруалары мен жұмыстары бастан асып, күнделікті бітпейтін күйбің тірлікпен әлек. Солай болғанда ілім-білімді қайтеміз, ілімді ілімге жалғауды қайтеміз, босқа уақыт өткізбе дегенді қайтеміз. Ілімнің басы Құран дейміз, дінсіз күніміз жоқ дейміз. Сол Құранды кімге үйретіп, кімге дінімізді танытамыз? Ақиқатында Алла тағала әу басында Құранды түсіргенде пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға оқы, сені ұйыған қаннан жаратқан Раббыңның атымен оқы деп бұйырып, ақиретке дейінгі адамзат баласына ілімді парыз етеді. Бұл қасиетті Құрандағы ең алғаш түскен Алақ сүресінің алғашқы 5 аяты. Осы аяттар арқылы ер мен әйелге ес білгеннен естен танғанға дейін ілім парыз болған. Мұны қазақ ілімді бесіктен тесікке дейін ізде деп мақалдайды. Осы ілімді Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам балаларға жастайынан үйретіңдер дейді. Себебі жас кезде алған білім тасқа қашап жазғанмен тең деп жүректе мықты бекітіліп қалатынын айтқан. Ыбырай Алтынсарин атамыз балаларға: бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықласпен тоқылық, оқысаңыз балалар шамнан шырақ жағылар деп, Раббыңның атымен баста да білімге ықлас қойып, көңіліңе тоқсаң, алдың шам шырақтай жарық болады дегенді түсіндіреді. Қазіргі күні Құдайға шүкір мешіт медреселеріміздің есіктері ашық. Әсіресе балалардың жазғы демалысы кезінде балаларға діни сауат ашу мақсатында дәріс беруге білікті маман имамдарымыз бен ұстаздарымыз сақадай сай. Наданмен дос болғанша кітаппен дос бол дегендей, күн ұзаққа бостан бос құр қаңқу-құңқу менен уақыт өткізгенше, балалардың бір уақ мешітке барып, ұстаздан дәріс алғаны қандай ғанибет. Бос жүрмей күніге Құраннан бір-екі әріп үйреніп, аз да болса алтын уақытын ілімге бөлсе, әліппенің ар жағы ілім бағы дегенді сонда түсінер еді. Сөйтіп бара-бара ілімнің тұнығынан сусындап, жүрегі Құранмен нұрланар еді. Енді оқушының, яғни баланың талпынып жігерленуіне бірден бір себепші ол ата-анасы. Ата-ана баласын өздеріне жақын маңдағы мешіт имамдары мен ұстаздарына сеніммен табыстап, дәрістің уақыттарын біліп, баланы қадағалауы керек. Не үйренді, ұстаз имамдар не тапсырма беріп, нені тәлім етті. Міне, осылайша ата-ана күнбе-күн баламен бірге шұқынып, оны тәптіштеп, үйренгенін қайталатып, жазатынын жаздырып дегендей жүйелі түрде тәртіпке алуы тиіс. Дәріс беріп жатқан ұстаздың алар сыйын айтпағанда, баласын діни дәріс алуға итермелеп, септігін тигізген ата-анаға да Алла тағаланың жазар сауабы мен болашақта берер сыйы орасан зор. Кім біледі, кішкентайдан ілім жолына сүйреген баласы ертеңгі қари, хафыз, болмаса ғалым шығар.
Қазақта мың малың болғанша бір балаң ғалым болсын дейді. Құдай қалап бол десе, оның да болуы ғажап емес, бір демде. Құрметті ата-аналар, балаларыңызды мешітке, жазғы дәріске әкеліңіздер. Сіздерден оқытқаны үшін ешкім ақы талап етпейді. Бәрі де Алла разылығы үшін. Уақытында бабаларымыз балаларын қияндағы молдаға апарып тастап оқыттырған. Ол бала сонда молдадан дәріс алумен қатар сол үйдің қызметін қоса атқарған. Әйтеуір балам біліп шықса, үйреніп шықса болды деп, сүйегі менікі, еті сенікі деп, бәріне Алла үшін тәуекел еткен. Ал қазір болса, Құдайға шүкір, мешіт медреселеріміз тұмсықтың түбінде, үйден шығып, үйге кіріп дегендей, бәрі сондай жеңіл. Үйретіп жатқан білікті имамдарымыз бен маман ұстаздарымыз бар. Кей мешіттерде қыздарға әйел ұстаздар тағайындалған. Балаларыңызды, немерелеріңізді әкеліңіздер. Үйренсін, білсін. Естеріңізде шығар, Абай атамыз, баламды медресеге білдеп бердім, шен алсын, қызмет қылсын деп бермедім деген еді ғой. Балаларыңыз келсін, сауат ашып Құранды танысын. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мұғжизалы өмірінен мағлұматтар алып, хадис, ақлақ, әдеп, ақида дегендердің не екенін танысын. Алланың оқы деген үкімдеріне бір уақ көңіл бөлсін. Муғауиядан, Алла оған разы болсын, Әл-Бухари риуаят еткен бір хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, Алла кімге жақсылық қаласа, оған дінді терең түсіндіреді. Арасында мен тек үлестірушімін, ал Алла оған береді. Қашан бұл үмбет Алланың әмірін орындауда мықты тұрса, Алланың әмірі келгенге дейін, яғни қиямет күні келгенге дейін, оларға қарсы келушілердің зияны тимейді дегенді айтқан. Келіңіздер, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мирасынан сіздерде үлес алыңыздар. Аллаға жақын болыңыздар. Балаларыңызды, немерелеріңізді әкеліңіздер. Сіздер үшін мешіттеріміздің есігі әрдайым ашық.